Енді Қазақстанда шеттен келетін туристердің санын ғана емес, сапасын да анықтауға мүмкіндік туады. Елде ек қонақ деп аталатын бірыңғай ақпараттық жүйе іске қосылды. Бұл жүйе арқылы шетелдік туристердің санын ғана емес, олардың сапасын да. Атап айтқанда, туристер біздің елде қанша күн тоқтайды, қандай орындарға жиі барады, қандай қызметтерді пайдаланады, бәрін білуге болады. Оның үстіне өткен жылдың қаңтарынан бастап, Қазақстан президентінің бастамасымен шетелдік туристерді міндетті тіркеуден бас тартқаны белгілі. Қазақ туризм ұлттық компаниясы өткен жылдың соңынан бері ек қонақ жүйесін пилоттық жобада сынап көрді. Қазір жүйе Нұр-Сұлтан және Алматы қалаларында, сондай-ақ Ақмола және солтүстік Қазақстан облыстарында 383 орналастыру орындарында, яғни қонақ үйлер мен хостелдерде жұмыс істеп тұр. Әзірге 21958 турист тіркелген. Осы жылдың маусым айында Алакөл, Балқаш, Атырау және Ақтау қонақ үйлеріне жүйені енгізу жоспарланған. Жыл соңына дейін еліміздің басқа да туристік аймақтарын қамту және ек қонақ жүйесі бар қонақ үйлер санын 600-ге дейін жеткізу жоспары тұр. Жобаны толық іске қосу үшін 89 миллион теңге қажет болады. Бұл бір реттік шығын, дейді Қазақ туризм компаниясының өкілдері. Келген қонақтардың санын, олардың деңгейлерін, олардың мысалы қандай елден келгендерін біз білуіміз керек, олардың сұраныстарын білуіміз керек, ең алдыменен қандай туризмнің қандай салаларына келіп жатқанын білуіміз керек. Бұл бағдарламаны әрі қарай біз жаңғыртуын жасаймыз, және сонымен қатар осы бүгінгі күнде Бурабайда, Имантау Шалқарда, Ақтауда, Түркістанға біздің мына ерекше көңіл бөліп туристер баратын жерлерде, осы жататын орындарда, отельдерде, хостелдерде осы бағдарламаны біз қосамыз.